Так. Сен ем. Не ол, не зат ол? Білмеймін ғой, сіз сөйтіп ән айтыпсыз ғой, сен ем. А, сен ем. А, сен ем ба? Иә. Сен ем деп кімге айтып жатсыз? Жігітке айтып жатырмын, сен ем, емімсің менің. Дәрімсің деген сен. А, сен емімсің ба? Сен ем. Ем деген не сөз құрсын? Не деп отырсың сен? Бұл кімге ем деп отырсың тал түске? Жоқ, ем деген андай не ғой? Лечение ше? Қойшы, ол сен ем деп аталады. Айт. Сен ем деп аталады. Бұл аты өзі қызық екен әше. Әніне түсірілген клиптің. Иә. Бәрін білемін мен. Сол операторға ақшасын қайтармапсыз әлі. $300 қалыпты. Сол оператор келіп тұр. Ондай жоқ қой. Ойнай айтамын. Ондай жоқ, мен ондай Сен ем әніне түсірілген клиптің операторы кім? Ой, мен Вариант А. Әлібек Әміржанов, Б. Асхат Сұлтанбаев, С. Азамат Дулатов, Д. Нұрсұлтан Базарбаев. Нұрсұлтан Базарбай ғой. Шабалақ, құрмет, қошеметтеріңіз, тамаша.